локальды тексеру жүргіземіз. Сізде бел аймағының нардозы жазылған. Қазір мен басамын, қай жерде ауырсын бар, соларды айтыңыз. Мына кішкене болады. Мұнда қатты ай ауыратында. Бел сегіз көз омыртқаларының қылқанды өсінділерінде ауырсыну бар. Қазір паравертебральды аймақты тексереміз. Ауырсыну бар ма? Кішкене. Мұнда қатты ауырат. Қатты. L4, L5 және L5, S1 аймақтарындағы паравертебральды аймақтарда ауырсыну бар. Арқаның түзу бұлшықет терінің дефансы анықталынады. Енді қазір сізде созылу симптомдарын анықтау үшін сіз арқаңызбен жатыңыз. Қайтамын арқаңызбен? Иә, арқаңызбен. Ауырсынады ма? Ауырсының қай жағы аймақта болады? Бел аймағында болады. Енді ауырсының бар ма? Енді нерв симптомы ол үшін қазір басыңызды білуіңіз қажет. Ауырсының қайда береді? Бел жағыңызға. Бел жағыңызға қарай береді. Енді келесі сикара симптомы ол үшін қазір мен сізді табан бөлігінде сіздікін бүген. Тізеңіздің артына беріледі. Сикара және лацега және науқаста нерв симптомдары оң мәнді болып келеді. Енді орныңыздан тұрып, мында отырсаңыз болады. Тексерулер бітті. Келіңіз аңыз көп. Да, спай отырмыз. Және биохимиялық анализ деген бар, оны сіздің мына жердегі көрсамадан алады. Одан соң диагнозды нақтылау үшін сіздің мына омыртқаларыңызды көруіміз керек. Сондықтан 5-8 көз аймақтарының МРТ-сі деген бар, өте ақпаратты әдіс. Осыны түсіп келуіңізді сізді қалаймын. Осыдан кейін мен сізге толық диагноз қойып, емін тағайындаймын. Зерттеу нәтижелері келді. Сіздің зерттеу нәтижелеріңіз бойынша жалпы қан анализіңізде сізде ЭКЖ деген болады, эритроцитінің төмен жылдамдығы аздап қана жоғарылап тұр. Сізде 12 мм сағатында. Ал негізгі қалыптыда ол ер адамдарда 2-ден 10-ға дейін болу керек. Бұл дегеніміз аздап қана қанулар бар деген сөз. Жалпы зәр анализінде мінекей сізде ешқандай да өзгерістер жоқ, барлығы нормаға сәйкес болып келеді. Сіздің МРТ-нің қорытындысын қарайтын болсам, омыртқа бағанының 5-8 көз аймағының дегенеративті өзгерісі, қатты қапшықтың жартылай қысуымен және омыртқа аралық саңылудың таралуымен L5, S1 омыртқа аралық дискінің орталық жарығы, омыртқа аралық саңылау таралуымен L3, L4, L4, L5 омыртқа аралық дискінің айналмалы протрузиясы. L5, S1 деңгейінде фасетті артроз бар. Бұл дегеніміз 5-8 көз омыртқаларының остеохондрозы, және де L2-S1 аймақтарында омыртқа аралық жарық бар деген сөз, және де L3-L4-L5 аймақтарында омыртқа аралық дискінің протрузиясы бар, және де компрессионды түбіршекті синдром.
Ол деген біз сізде, яғни түбіршекті уже жарық дегенді не екенін естігенсіз ғой? Жоқ. Жарық дегеніміз мына екі омыртқа болса, олардың аралығында оларды байластырып тұратын, әртүрлі қозғалыс жасағанда, ауырлық көтергенде, яғни әртүрлі ауырлықты соны басқарып тұратын диск болады. Яғни екі омыртқаны байластырып тұрады. Осы дисктерде жарық өседі, сол жерде жарық шығады, біз айтып тұрғанда жарық деген сияқты. Бірінші дегенеративті өзгеріс, протузия, одан кейін жарық қалып келеді бұл. Яғни осыдан кейін ол жарық, яғни ол жерде бізде әртүрлі нервтер шығады түбіршектерден, омыртқаның негізгі жалпы. Сол түбіршектерді, сол жарықтың қысып қалуы нәтижесінде сізде ауырсынуды шақырып тұр. Сізде неге ол ауырсыну аяқтарыңызға беріп тұр? Себебі ол 5-ші бел омыртқаларында, 8 көз аймақтарында ол аяққа таралады да, мен бағана сізге айтып кеткен мынау табанына тексерілетін ахилл рефлекс апс дегеніміз ол жоқ болып тұр, яғни сол жаққа ауырсыну белгілі жатыр. Сол аймақтарда сізде жарық бар дегенді осы сол жерде қысылу болып жатыр нервтерге, соны көрсетеді. Оны емдеу үшін мен сізге қазір осы ауырсынуыңызды басу үшін сізге жансыздандырғыш жазып берейін. Ол үшін бізге сильфакан қолданасыз 8 миллиграмды. Оны физиологиялық ерітіндерде еріту керек 0,9% 5 миллилитрді. Және оны бұлшықетке салады. Ары қарайғы толық біздің не істейтінімізді, қалай емдейтінімізді білу үшін мен сізді ситонейрохирургқа жіберемін. Операциялық ем қажет па, әлде бұны дәрілік емдермен емдей береміз ба? Соны анықтау мақсатында сізге сол кісіге жолдама жазып беремін. Жарық деп отырғаныңыз грыжа ма сонда? Иә, ол грыжа. Грыжа деген осы ма? Жарық деген осы грыжа. Нейрохирургқа қайда барамын? Нейрохирург осы клиникада бар, сізге қазір жолдамамен жазып берейін, жазу бойынша барасыз. Оны операция жасай алады. Оны нейрохирург шешеді, оның өлшемін қарау арқылы қайда орналасқанына байланысты қарайды. Именно қай аймақтарда, қай нервтерді зақымдап қысып тұрғанына қарап, сол нейрохирург шешеді. Не операциялық оны емдеу мүмкін, бірақ кейбір кезде егер өлшемі кішкентай болса, егер де қатты былай ауырсынулар қатты болмай жатса, оны тек қана медикаменттермен, дәрілік препараттармен де ары қарай емдеуге болады. Оны сізге нейрохирург толық түсіндіріп, сол кісі айтып береді. Жазуға болады ғой, болады. Иә, сіз қатты алмасыз, уайымдамаңыз. Ол қазір қатты уайымдайтын ауру емес, осы уақытта оның емі бар, емделіп жүрген ауру, сондықтан сіз нейрохирургқа барыңыз. Мен уже мұлай алсам белінде кететін болады қазір. Қазір мен сізге жазып беремін. Ол тек жансыздандыру, иә, ауырсыну басылады. Жақсы, жарайды. Қазір барып аптекадан алсаңыз, сізге салып береді де сала. Жақсы. Иә. Жақсы, салып келіңіз. Сау болыңыз. Рахмет сізге. Сау болыңыз, алмасыз, байланамаңыз.